Экспо 2017 халықаралық көрмесін ұйымдастыруға республикалық бюджеттен 283 миллион евро жұмсалады. Бірақ шыққан бұл қомақты қаржы мемлекетке қайтарылады. Ол үшін арнай бап та бар. Бұл туралы бүгін беделді көрмеге дайындық жайында өткен баспасөз мәслихатында баяндалды. Қазір Экспо 2017 көрмесіне деп бөлінген 174 гектар жерде мыңға жуық адам жұмыс істеп жатыр. Көшеттер отырғызу, қақпаларды орнату және инженерлік желілерді ауыстыру жұмыстары аяқталуға жақын. Енді кезекте 1300 пәтер салынады. Бұл үйлер өз павильондарымен жұмыс істеуге келетін қатысушыларға жалға берілмек. Ал ең үлкен ғимарат Қазақстанның павильоны болады. Экспоның символы болып Қазақстанның павильоны қалады кейінгі. Бұл дүние жүзінде жоқ ғимарат. Ең қиыны сол сфера дейміз ғой, сол Қазақстанның павильоны болады. Оның жұмыстары қазіргі уақытта жүріп жатыр. Мына маусым айының аяғына дейін біз жаңағы свайды қағып фундаментке кірісуіміз керек.